Қазақтың мақал-мәтелдері. Сөздің азы жақсы, бастың тазы жақсы. Қатын ақылсыз, бақа құйрықсыз. Би жоқта құл жүреді жораға, ит жоқта шошқа үреді қорада. Жақсы үйге түскен келін болады, жаман үйге түскен келін келсап болады. Келген дәулет, кеткен бейнет. Бірдің кесапаты мыңға, мыңдікі түменге. Жамандық көрмей жақсы болмас. Патша залым болса, жұрт тозады. Патша алым болса, жұрт озады. Аласаны атқа санама, жақсыны жатқа санама. Мұзға сүйенбе, жауға сенбе. Жақсыдан шарапат, жаманнан кесапат. Судың басы бұлақ болса да, аяғы құлар теңізге. Жақсыдан жаман туса да, тартпай қоймас негізге. Етігің тар болса, дүниенің кеңдігінен не пайда? Қатының долы болса, елдің тыныштығынан не пайда? Жаманнан би қоймай кесім салады. Залымнан қарыз алма, өсім салады. Қарамықтың дөні болғанша, бидайдың сабаны бол. Жаман елдің жақсысы болғанша, жақсы елдің жаманы бол. Ер сыйлаған есікте отырмас. Қатынға тисең, қарасы жығады. Балаға тисең, бәлесі жығады. Дүние жиып нетесің, бір күні тастап кетесің. Есерсоқ болмай, ер болмас. Есептен болмай, бай болмас. Ұрлық қылсаң, жалғыз қыл. Екеу болса, бірі айғақ. Ақша қарда көп жүрсең, көзің бір күн қарығар. Ағайыннан шет жүрсең, көңілің бір күн тарығар. Ақсақалдан бата алған Құдайдың рахметіне жолығар. Жасы кіші болса да, ақылды көпті аға қыл. Жыртық үйді жел табар, өтірік сөзді жан табар. Өткір пышақ қынға қас, өткір сөз жанға қас. Ақылы асқан жақсыны алысым деп ойлама. Ақылы жоқ жаманды жақыным деп сыйлама. Басы ауырған бақсыға барады. Даулы кісі жақсыға барады. Ер дұшпансыз болмайды, есек тұсаусыз болмайды. Жақсыға сөз ереді, жаманға шөп ереді. Жақсы менен жаманның жаны бірдей. Арық пенен семіздің қаны бірдей. Тіл жүйрігі басқа, қол жүйрігі асқа. Тоны жаманды ит қабар, көңші жаманды Құдай табар. Жақсы менен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа. Жаман менен жолдас болсаң, қаларсың ұятқа. Жаздығыны жыланнан қорыққан, қысты күні ала жіптен аттамас. Қу қасық ауыз жыртады. Қу аяққа бата тұрмас. Суға кеткен тал қармар. Атың арық болса бір шап, отының аз болса бір жақ. Үре білмеген ит үйіне қонақ келтірер. Түйе қашып жүктен құтыла алмас. Кедей үйді бойдағы билейді, жаман үйді қонағы билейді. Қарны ашқанға ас салғызбас, суыққа тоңғанға от жаққызбас. Сорлы қатын алса, таң қысқарды. Сорлының аузы асқа тисе, мұрлы қайнайды. Жаманға жалынғанша, жатта жанынды қарма. Каналыма қош келдіңіздер. Лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.